Арыстағы жағда елбасына күн туғанда етігімен су кешуге әзір азаматтардың қарасы мол екенін көрсетті. Өнер қырандары театрының актерлары Ғазизхан Шекербеков, Бағлан Абдраимов сынды сахна саңлақтары түнмен жол жүріп, бүгін таңға таяу көмекке мұқтаж жандардың жанынан табылған. Шымкент қаласына келдік. Дәл қауыс болып жатқан жердеміз. Мына жерде бауырларымыз көп адам болып көмектескен. Дәл қазір бұл кісілерге су мен тамақтан ешқандай проблема жоқ. Керек көмек киімдер жағынан, аяқ киім. Қайрат Құдайбергенов те алғашқы рейстердің бірімен Шымкентке ұшып келіп, жәрдем беруге білек сыбана кірісті. Халық қалаулысы жұрта келген азық-түлікпен киім-кешектің шын мұқтаждарға жетуін қадағалау қажет дейді. Себебі өзгенің қайғысын бас пайдасына жаратып жатқан қара ниеттілер де жоқ емес екен. Зардап шеккен адамдардың саны көбейді. Қазір 87-ші мектепке келіп отырмыз. Бұл жерде 228 адам орналасқан. Ең бастысы енді адамдарды орналастыру сұрағы қазір. Ең басты сұрақ сол отыр. Отельдердің қожайындары болса, хостелдердің қожайындары болса, осы бізге көмектесіп адамдарды орналастыруға өзіңіздің көмегіңіз берсең, нұр үстіне нұр болатын еді. Алматылықтар да арыстықтардың қайғысын айналып өте алмады. Шама жарқынша көмек қабылдау орындарына қажет дүниені жеткізіп жатыр. Бүгін кешкі 20:00-ге дейін жылу жиналып, еріктілер оны жүк көліктеріне тиеп Шымкентке жөнелтеді.